Мұнай химиясы пәні, үшінші дәріс, тақырыбы, мұнайдың фракциялық құрамы. Мұнай бірнеше мың химиялық қосылыстарының қоспасы болып табылады, және олардың өзінің қайнау температуралары болады. Бұл қасиетті, яғни бұл қасиетін мұнайды қоспаларға бөлу үшін қолданады. Яғни қарапайым қайнату арқылы мұнайды құраушы қоспаларға бөлу айдау деп аталады. Бұл процесс өте қарапайым жүргізіледі. Жаңағы мұнайда кез келген сұйық көмірсутектің өзіне тән қайнау температурасы болады. Егер одан жоғары температура болса, ол сұйық көмірсутек буланып кетеді. Егер осы көмірсутектің буын қайнау температурасына төмен суытсақ, қайтадан сұйық күйге ауысады. Яғни айдау процесі осы қасиетке негізделген. Яғни мұнайдың қайнауының әрбір сатысында белгілі бір қосылыс буланады. Осылайша күрделі қосылыстарды неғұрлым қарапайым немесе жеке компоненттерге бөлу фракциялау деп аталады. Мұнайды фракциялауға қолданылатын әдістер бөлінетін компоненттің физикалық және химиялық қасиеттерінің әртүрлілігіне негізделген. Фракцияға бөлудің неғұрлым кең таралған әдістері бұл айдау және ректификация. Айдауды мұнай өңдейтін зауыттарда ілеспе газдарды бөліп алғаннан кейін жүргізеді. Мұнайдың құрамында жаңағы көп қосылыстар қайнау температуралары бір-біріне жақын болғандықтан жеке көмірсутектерді бөліп алу қиынға соғады. Сондықтан да мұнайды айдау арқылы бірінші жеке фракцияларға бөледі. Берілген температура аралығында буланатын қосылыстарды фракциялық және қайнаудың бастапқы және соңғы температураларын фракциялаудың қайнау шегі деп атайды. Бастапқы және соңғы қайнау температуралары бір-біріне жақын көмірсутектер қоспасы фракцияларының қарқынды булануы жүретін температура аралықты көрсетеді. Булану аяқталғанда келесі фракция бөліну үшін қайтадан жүргізеді. Яғни температураны жоғарылатып отыру керек. Осылайша, яғни айдау арқылы жеке фракцияларға бөліп аламыз. Өндірісте мұнайды фракцияларға бөлу үздіксіз жұмыс істейтін ректификациялық колонналарда жүзеге асырады. Ректификациялық колонна биіктігі 50-60 метр, диаметрі 3 метр болат цилиндр. Оның ішінде көлденең орналасқан тесіктері бар бірнеше табақшалардан тұрады. Мұнайды қыздырғанда, 300-350 градусқа дейін қыздырғанда, мұнай буы саңылаулар арқылы жоғары көтеріледі. Сол кезде неғұрлым жеңіл ұшатын көмірсутектер колоннаның ең басына дейін көтеріліп, жоғарғы табақшада сұйылтылады.
ал неғұрлым аз ұшатындары аз ғана биіктікке көтеріліп төменге сұйылтылады. Түзілген сұйық фракциялар колоннаның табақшаларымен шығарылады. Қалыпты қысымда айдау арқылы мұнайды 4 фракцияға бөліп аламыз. Яғни бензин 30-дан 180 градусқа дейін қайнайды. Керосин қайнау температурасы 120-315 градус Цельсий. Одан кейін дизель отыны 180-350 градус Цельсий. Және айдаудан кейінгі қалған қалдық мазут. Суретте көрсетілген ректификациялық колонна. Бұндағы бірінші жаңағы сүйенет түтікшелер, екінші сурет жаңағы қақпақ, үшінші сурет табақшалар және төртінші патрубок деп аталады. Яғни бұл патрубок арқылы жаңағы сүйіктігіміз бөлінеді. Және алтыншы сурет мұнайдың фракциялық құрамы. Өте жаңағыдай тиянақты айдау жүргізген кезде осы фракциялардың әрқайсысы тағы да бірнеше фракцияларға бөлінеді. Яғни төмен температуралар аралығында қайнайтын фракциялар. Мысалы, бензин фракциясынан С5-тен С12 көмірсутектерінің қоспасы, яғни петролейнді эфир қайнау температурасы 40-70 градус Цельсий, бензин 120 градус Цельсий қайнау температурасы және лигроин 120-180 градуста қайнайтын жаңағы лигроин бөліп алуға болады. Құрамына байланысты жеңіл және ауыр мұнай болып бөлінеді. Жеңіл мұнайдың құрамында аз мөлшерде май фракциясы болады, бірақ ол өте сирек кездеседі. Жеңіл мұнайды әдетте бензин, нафталар, керосин, ал ауыр мұнайда газой және азот, мазут көп болады. Бензин мөлшері шамамен 20-30% болатын мұнай көп кездеседі. Мұнайдың фракциялық құрамы. Яғни қайнау температурасы 32 градустан төмен болған кезде көмірсутекті газдар бөлінеді. Молекулада көміртек атомдарының мөлшері 1-4-ке дейін, метаннан бутанға дейінгі газдар. Қайнау температурасы 32-ден 105 градус Цельсийге дейін бензин бөлінеді. 105-ден 160 градус Цельсийге дейін нафта, яғни лигроин бөлінеді. 160-230 градус Цельсийде керосин. 230-430 градус Цельсийде газойль бөлінеді және 430 градуста және одан да жоғары температурада мазут, яғни қалдық қалады. Мұнайдың сол жаңағы ашық түсті өнімдерін бөліп алғаннан кейін қара түсті тұтқыр, қоймалжын сұйықтық, мазут деп аталады. Әртүрлі кен орындарында мұнай құрамдары бір-бірінен
Яғни біршама айырмашылығы болады. Сондықтан да олардың фракциялық құрамында әртүрлі. Сондықтан да бензин, керосин, дизель және май дистилляттарында мөлшер әртүрлі болады сондықтан да. Жағармай алу үшін мазутты әрі қарай вакуумда айдайды. Мазут фракциясы қайнау температурасы бойынша емес, тұтқырлық бойынша ерекшеленеді. Тұтқырлығының арту реті бойынша, яғни мазуттың соляр, трансформатор, машина, автол, цилиндр сияқты майлар алынады. Және осыдан кейін, осыларды ажыратып болғаннан кейінгі алынатын мазут қалдығы гудрон деп аталады. Шикі мұнайдың әр түрлі жаңағы түрлерінде фракцияларының саны және қатынасы әр түрлі болады. Мұнайға сипаттама беру және оған кіретін компоненттерді жүктеу, сонымен қатар айдаудың процесін болашағын болжау үшін мұнайдың фракциялық құрамын білу жеткіліксіз болып табылады. Сондықтан да осы міндетті шешу үшін мұнайдың құрылымдық топтық құрамын анықтайды. Құрылымдық топтық талдау осы фракцияға жататын заттардың құрамы туралы түсінік береді. Сондай ақ мұнай көмірсутектер кластарының, арендердің, циклалкандардың және алкандардың құрамын анықтауға мүмкіндік береді. Топтық құрамы, яғни мынадай көмірсутектерден тұрады, оны өткен дәрістерде айтқан болатынбыз, яғни парафинді көмірсутектер, нафтен көмірсутектері, ароматты көмірсутектер, және гибридті көмірсутектер, аралас көмірсутектер, яғни шикі мұнайда көмірсутектер әр түрлі қатынаста болады. Сондықтан да мұнайда әр түрлі және парафин көмірсутектеріне тұратын жаңағы циклопарафинді көмірсутектер болатын, нафтинді және немесе асфальтиндіге дейін өзгереді. Сонымен қатар мұнайдың көптеген немесе аралас типтері де болады. Шикі мұнайда құрамы мен құрылысы бойынша табиғи газдарға сәйкес келетін еріген газдардың көп мөлшері болады және жеңіл парафинді көмірсутектер тұрады. Парафинді мұнайда нафтенді немесе асфальтенді мұнайға қарағанда бензин мөлшері көп және күкірт аз болады. Ол жағармай мен парафиндер алуда басты шикізат болып табылады. Қазақстанда парафинді мұнайға Маңғыстау, Өзен, Жетібай мұнай жатады. Шикі мұнайдың нафтенді түрінде бензин мөлшері аз болады. Бірақ күкірт пен мазут, сондай ақ асфальт көп болады. Осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.